Енді Мирзаян аты жазылған мына тақтайшалар орнына Қаныш Сәтбаевтың есімі жазылатын болады. Астанадағы Еуразиялық аудандағы бұл көшенің атын ауыстыру аномастикалық комиссияның шешімі. Левон Мирзаян Қазақстанды 1933-38 жылдары басқарған Сталиннің сенімді серігі болған коммунист атындағы көшенің ғалым берілуіне наразылық білдіргендер де табылды. Шын мәнінде Левон Мирзаян қазақ халқы үшін көп еңбегі сіңген қайраткер. Оның билікке келуімен қазақ мәдениеті өркен жайды, басқа да көп шаруалар атқарылды. Мен ұлы Қаныш Сәтбаевқа қарсы емеспін, оған елордадан бұдан да лайықты орын берілуі керек еді, әрі құрметті орын да табылар еді. Ал мынау Алматы қаласындағы Мирзаян атындағы көше осыдан 5 ай бұрын қоғам белсенділері көше атауын ауыстыру керек деп талап тілектерімен Алматы қаласы әкімдігіне барғанды. Алайда аномастикалық комиссия көреміз деп қысқа қайырыпты. Мирзаянның аты қойылған көшенің атының Астанада 22 жылдан кейін ауысуы бір жағынан күлкілі жағдай емес. Алматыдағы Мирзаян көшесіне қарсы шыққандардың бірі Айдос Жұққанұлы. Астана көшесіне Мирзаян аты өшкеніне қуанбайды. Оған жауабы да қысқа, солай болу керек. Айтуынша Левон Исаұлы Қазақстандағы репрессияны бастап берген адам. Өз қолымен 8000-нан астам адамның атын ату жазасына кесу үшін тізімдеп берген. Осы Алматыдағы Мирзаян атындағы көшенің атының ауыстырылмай жатуының басты себебі Алматы қаласының әкімдігінің және аномастика бөлімінде қызметкерлердің ата бабасын Мирзаян қырып тастаған. Содан олар қатты қорқып қалған. Егер Мирзаянның атын ауыстырса, ол көрінен түрік білімі деп қорқады. Яғни Стокгольм синдромына ұшыраған адамдар. Тарих ғылымдарының докторы Тілеу Көлбай қазір Қазақстан және Сталин атты еңбегін жазу үстінде. Кеңес одағы коммунистік орталық комитетінің мұрағатында болып келген ғалым Мирзаян мен Сталин арасында жүрген барлық мемлекеттік құжаттарды қарап шығыпты. Айтуынша Мирзаянды жаппай жамандау тарихқа қиянат. Голощекиннан кейін келген Мирзаян аш қазақтың қарнын тойдырып Мырзажан атанғанын да айту керек, сондай ақ орындаушы болғанын да ескерген ләзім дейді. 15 одақтық республикалардың басында отырған, коммунистік партиялардың республикалардың басында отырған Сталиннің жандайшаптары болды бұл. Солай емес па? Мирзаян да Сталиннің жандайшабы болды. Ол өзінің отырған орнынан қорықты, креслосынан қорықты. Мына егер де мынадай документ жібермесе, ертеңінде тұтқындалып Москваға Сталиннің алдына алып келеді, Ежовтың алдына осы Мирзаянды. Сондықтан қорықты. Бұдан кейін де Қазақстанда көшелер үшін күрес жалғаса бермек, өйткені қызыл көсемдердің атын жамылған көшелер әлі де жетерлік. Мәселен, Абылай хан мен Қонаев көшелерінің ортасында тұрған Фурманов бар. Оны Заманбек Нұрқаділов, Алтынбек Сәрсенбайұлы, Әуелі Жаңөзен деп ауыстырайық дегендер де болды. Әйтсе де Фурманов аты Алматы төрінде әлі де қасқайып тұр.